Так, көрейік. Ал, опа, қараңдар, достар, новый обновление. Так, опа, роза. Так, мынау культист па, кім мынау? Опа, не, достар, мынау культист сияқты. Қараңдар, культист гүлді алып жатыр, жұлып, иіскеп жатыр ма, не істеп жатыр мынау? Опа, қызыл культист, достар, арбалетчик. Так, мынау мынаны түртіп жатыр, қараңдаршы, артына тығып қойған гүлді. Опа, қараңдар, гүл беріп жатыр қызыл культистке. Мә саған деп жатыр ғой типа. Сосын не істейді екен анау? Иіскей ма қазір? О, иіскеп жатыр, достар, қараңдар, жүрегі еніп кетті, достар. Так, не істейді екен сосын барып? Е, мынау кәдімгісінен жөтеліп отыр. Анау осырып кеткен ба, не істеген, достар, мына гүлге? Опа, достар, қараңдар, Valentine's Flowers Update екен, достар, көрдіңдер ғой, ғашықтар күнінің обновлениесі. 99 ночей в лесуға жаңадан обновление қосқан. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Наурыз. Достар, бүгінгі видеода, достар, біз 99 ночей в лесу ойнайтын боламыз, достар. Иә, видеоның басында көргендей, достар, яғни бұл ойынға жаңадан обновление қосқан, достар. Яғни обновлениенің атауы Valentine's деп аталады, яғни бұл обновление ғашықтар күніне арнап жасалған обновление ма, сондай, достар. Бүгінгі видеода, достар, осы обновление тексеріп көретін боламыз. Сол үшін, достар, давайте каналға тіркеліп кетіңдер, лайктарыңды басып кетіңдер, достар. Ал мен онда, достар, бастаймын. Опа, достар, міне, мен картадан шықтым, достар. Қараңдар, е ма, новыйдан бірдеңе қосқан, достар. Қараңдар мына жаққа. Анау, достар, анау торговец емес пе? Анау меха торговец та. Қараңдар, қасқырдың ана жүнін беретін, ой, жүні деген қалай кетті, терісі беретін, достар, терісін, қоянның аяғын беретін, достар. Қараңдар, торговец мына жақта, торговец, достар, бізден андай бір қызыл гүл, манағы видеоның басындағы, сосын екі ақ гүл, сосын бір сары гүл сұрап тұр екен. Так, достар, мынау екінші ана фея деген қыз емес пе? Қараңдар, гүл сататын. Бұл да, достар, мынандай қызыл гүл сұрап тұр, роза, и ақ гүл сұрап тұр, сары гүл сұрап тұр и мынандай көк гүл сұрап тұр. Аха, достар, түсіндім. Үшінші бізде, достар, мынау ана мебель сататын адам екен. Так, бұл кісі бізде қызыл роза, сары гүл, мынау қандай гүл, осындай гүл сұрап тұр үшін, сосын фиолетовый гүл сұрап тұр екен. Аха, қараңдар, достар, мына жақта букет бар екен. Давайте букетті алайық қолымызға. Е ма, базар жоқ, достар, букетті қараңдар. Так, достар, опа, қараңдар, гүл, достар, давайте гүл салып аламыз қалтамызға. Так, достар, қараңдар, мына жақта мына торговецке бізге бір қызыл гүл, сосын екі ақ гүл, сосын бір сары гүл керек екен. Аха, түсіндім. Давайте, достар, ағаш шауып көрейік. Ал, бастап көрейік. Ал, кеттік. Ал, достар, өмір сүріп көреміз. Иә, достар, мына мен фея мен торговецке беріп көретін шығармын. Достар, не береді екен бізге? Достар, қызық болып тұр маған, сіздерге де, достар, қызық болып тұрған шығар. Қазір мен бұларға гүл берсем, маған не беретін, достар? Давайте көрейік. Ал, так, мына ағашты жинап аламыз. Так, мына ағаштың затын егеміз, сосын угольді алып аламыз да өртейміз, достар. Опа, өртедім. Так, давайте іздеп көрейік, достар. Маған екі ақ, о, достар, қараңдар, ақ гүл, ақ гүлді уже тауып алдым. Так, ана жерде, достар, бар ақ гүл жатыр. Давайте онда суырып аламыз. Так, маған, достар, енді сары гүл керек қой да, сары гүл. Маған, достар, сары гүл керек. Аха, давайте бірінші, достар, отты үлкейтсек, бір төртінші, бесінші уровеньге дейін, уровеньге дейін. Так, мына жақта, достар, бала бар екен. Давайте, достар, баланы құтқармай ақ қояйық. Достар, бүгінгі видеоның мақсаты, достар, яғни обновлениені мен тексергім келіп тұр, достар. Обновление қандай обновление екен, достар, соны көргім келіп тұр. Так, мынаны алып аламыз, старый фонарикті, достар. Так, мына жақта не бар? Мына жақта болт жатыр, достар, болт маған керек емес. Так, достар, маған сары гүл керек, сары гүл, достар. Мә, қараңдар, достар, мына жақта мындай розалар толып жатыр, достар. Қараңдар, прикинь, розалар толып жатыр кәдімгісіне. Так, опа, мынау гүл емес, достар, фиолетовый. Давайте алып көрейікші. А, жоқ, достар, бұл алынбайды екен. Бұл андай кәдімгі цветок па, сондай, достар, көрдіңдер ғой. Цветоктарды давайте жинап алсақ болады екен бүйтіп. А, достар, сонда мынандай сияқты гүл керек болып тұр ғой бізге. Мына мынандай, мынандай гүлдер, манағындай қайда, мынандай гүлдер, достар, болмайды екен. Бұндай гүлдер ана феяға бірдеңе, феядан бірдеңе сатып алатын гүлдер ғой. Бұлар бізге, достар, керек емес. Бізге, достар, кәдімгі мынау сияқты гүлдер керек екен. Аха, так, так, радио жатыр, радио бізге керек емес. Мына жақта розалар жатыр, розалар да керек емес, достар, бізге. Так, мына есігін ашамыз. Опа, не, кім бар екен үйде? Опа, не, қараңдар, мына жақта уголь жатыр, угольді алып аламыз. Так, мына жақта қасқыр бар шығар да? Жоқ, қасқыр жоқ қой. Қызық. Так, мына шкафтарды ашамыз. Шкафтардың ішіне уголь шықты, угольді алып аламыз. И, достар, мына сандықты ашамыз. Достар, бүгінгі видео, достар, сол үшін қызықты болады. Давайте, достар, каналға тіркеліп кетіңдер, лайктарыңды басып кетіңдер, достар. Видеоны до конца қараңдар. Так, мына бөлмеде, достар, қасқыр болу керек. Опа, қасқыр, мә, оны жат, білдім ғой, достар, қасқыр шығатынын. Так, мына жерде дым жоқ, радио, падиолар керек емес бізге. Қасқырлар жүр мына жақта, достар, кәдімгісінен. Так, давайте, достар, мынауды өртеп көрейін. Ал, отты, достар, менің ойымша, бір үшінші, төртінші уровеньге апару керек сияқты. Достар, қараңдар, бұғы жүр, прикинь, бұғы жоғалып кетті, достар. Айтпақшы, достар, бұғыға гүл беріп көрсек, не болады екен, достар? Қызық болып тұр маған да. Давайте, достар, қазір видеоның соңында мына бұғыға гүл беріп көрейік, достар. Опа, мен отты үлкейтіп тастадым уже, достар. Кеттік. Ал, достар, сары гүлді іздеп көрейік. Ал сары гүл енді шығу керек, достар, жалпы үшінші уровеньнің картасында либо төртінші уровень картасында шығу керек. Так, так, достар, мен ақ гүлдерді көріп тұрмын. Так, ақ, опа, сары гүл, достар, сары гүл таптым, таптым. Давайте салып аламыз сары гүлді қалтамызға, то есть букетімізге, қалтасына дейді, неге айта беремін. Так, достар, давайте енді бір отқа бір керекті нәрселерді жинап қайтайық тағы да, достар. Опа, не, достар, қараңдар, мына жерді тонап көрейік. Ал сандығын ашамыз. Так, қараңдар, мына жақта, достар, картада ақ гүлдер мен мындай қызыл гүлдер толып жатыр екен, достар, кәдімгісіне. Так, кожаный корпус жатыр. Кожаный корпус маған керек емес, кожаный корпус шықты ішінен, керек емес ол. Так, мына жақта монеталар. Опа, достар, қараңдар, тағы да сары гүл, прикинь. Енді, достар, маған сары гүлдер, өкінішке. Ой, мынау кім істеп жатқан? Жоқ, қарай, қасқыр мен онда. Ой, бейшара десе. Маған, достар, енді сары гүлдер керек емес. Енді маған, достар, керегі ана торговецті табу керек. Так, достар, кеттік. Ал базарға барайық, торговец келген шығар, достар, уже. Так, мына ягодалар жеп алайыншы, а то қарным ашып кетті ше жаман. Так, мына морковьты жеп аламыз. Так, опа, достар, қараңдар, торговец келген. Давайте торговецке берейік, достар, мына гүлді. Мә, торговец, ал. Опа, береміз гүлді, достар, қараңыз. Так, гүлді иіскеп жатыр. «Вау» деді ғой анау, «Керемет» деді ғой. Так, не береді? Опа, достар, қараңдар, бірдеңке береді екен бізге мына жақта, достар. Лучевой пистолет береді екен, адский мешок береді екен және де набор для украшения брони деген бірдеңке береді екен, достар. Маған ең, мен ең қызықтырып тұрған нәрсем, достар, әрине, бұл пистолет десең де, ойнап айтамын, пистолет емес, достар, мен адский мешок аламын. Адский мешок, достар, білетін, білетін жастар не істейтінін. Опа, достар, қараңдар, өйтіп маған мынандай заттар берген, прикинь. А, достар, мынау ғашықтар күніне андай арнап ұстап қойған зат қой, қараңдар. Опа, достар, қараңдар, андай, в общем, ғашықтар болады ғой, свидание істейтін, сол кезде мынандай заттар тұрады ғой, осындай украшениялар, достар, осындай заттар қойып тастадым, көрдіңдер ғой. Так, достар, қараңдар, маған адский мешок бар. Адский мешок, достар, маған керек зат, өте керек зат, достар. Білетін жастар адский мешоктың қызметін. Қараңдар, достар, бүйтіп қасқырды өлтіреміз и қасқырдың етін, достар, мешогымызға салып аламыз. И қараңдар, готовый ет, достар, көрдіңдер ғой. Адский мешокты осы үшін алдым мен. Жалпы ана пистолетті алуға болатын еді, достар, бірақ менің жаман қарным ашып отыр кәдімгісінен. И то, достар, мен тамақтың кесірінен өлемін көбінесе, сол үшін мен адский мешок алып алдым. Кеттік. Ал, достар, келесі мына бізде кім еді мынау? Келесі, достар, бізде фея емес па, да? Давайте феяға, достар, гүлдерін жинап берейік. А, айтпақшы, достар, бізге сары гүл керек екен ғой феяға. Ой, тупой. Так, бізге, достар, қызыл гүл, қызыл гүл керек. Так, қызыл гүл давайте қалтамызға салып аламыз. Так, біздің мен букетім жоқ екен, айтпақшы, достар, букет алу керек екен ғой. Так, букетті алып аламыз, бүйтіп букетті алып аламыз. Достар, давайте видеоның соңында, достар, бұғыға гүл беріп көрейік. Достар, бұғыға гүл беруге бола ма, болмай ма, соны көретін боламыз. Соның соңына қараңдар, соңына дейін қараңдар видеоны, достар, видео өте қызықты болады. Так, маған, достар, ақ гүл керек. Так, ақ гүл, достар, мына лавовый биомда болмайтын шығар да, а? Лавовый биомда болмайтын шығар, достар, точно айтайын. Лавовый биомда 100% гарантия берейін, достар, лавовый биомда болмайды. Енді мына жақта, достар, қурап жатыр ғой кәдімгідей өзі ше, гүл өспейтін, гүл өспейтін жер ғой. Так, мына жақта, достар, заттар жатыр, темірлер жатыр, темірлер бізге керек емес. Опа, достар, қараңдар, оқ бар екен, давайте оқты алып аламыз. Енді, достар, қазір феяға гүл берсек, достар, фея бізге не береді екен, достар, сол қызық болып тұр маған. Мына торговецтер маған күшті заттар берді енді, бірақ, достар, опа, қараңдар, сары гүл, достар, сары гүлді қалтамызға салып аламыз. Так, достар, енді мен торговецке үлгермейтін шығармын гүл беріп, достар. Сол үшін қазір, достар, феяға гүл беріп көретін боламыз и фея бізге не беретінін көреміз и потом барып бұғыға, достар, 99-дағы бұғыға гүл беріп көретін боламыз. Опа, достар, мынаған берсекші, культистерге. Культистер, қалайсыздар? Гүл керек емес па? Жоқ, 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 достар, бере алмайды екенбіз культистерге. Аха, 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 культистерге бере алмайды екенбіз. Так, достар, маған отты үлкейту керек сияқты, достар. Или, достар, мына сол манағы мен айтқан текеге, достар, гүл бере аламын ба екен мен, а? Қызық болып тұр маған, достар. Текеге гүл беретін болсам, достар, жынды болады. Так, е, қасқырлар берген. Давайте, достар, мына баланы құтқарып көрейік. То есть құтқармаймын, достар, мына қасқырларды өлтірейін жатырмын. Қасқырлар маған керек, достар, қарным ашып кетті ше жаман. Так, жиналың, жиналың, жиналың. Опа, е, саған не жоқ, третий лишний болып кетші қарай. Так, мынаны өлтіріп тастаймыз, мына шірікті өлтіріп тастаймыз. Ей, өлші, өлші, өлші. Так, мен қарным ашып отыр, достар, мынаны салып аламын мен сумкама. Қарным ашып кетті ше кәдімгісінен. Так, давайте шығарамыз сумкамыздан. Так, мына угольді қалтамызға салып аламыз да, достар, қарынға тығып аламыз от душинан. Все, достар, қарынға. Ей, бұғы келе жатыр ғой. Так, достар, бұғыға гүл беруге бола ма екен, достар? Опа, достар, қараңдар, бұғы қысылып қалған. Бұғы, салам алейкум. Ей, ей, мынау кім істеп жатқан? Е, жоқ, қарай, кет қарай. Қараңдар, достар, бұғыға гүл бере аламыз ба? Гүл бере аламыз екен, а? Жоқ, бере алмаймыз, достар, гүл. А, ойбай, өтірік айтамын, бұғы бермеймін саған, құрсын, бұғы, кешіресіз, құрсын, кетейін мен, достар, а то өлтіріп тастар мені. Так, достар, бұғыға гүл бере алмайды екенбіз. А, өтірік болып тұр ғой, достар. Мен, в общем, Тик Токта видео көріп қалып едім бір бұғыға гүл беріп жатқан, сол шын ба деп ойладым ғой. Оказывается, достар, өтірік екен ол. Или өтірік емес пе екен, а? Или шын ба екен, достар? Мен білмей тұрмын енді. Мүмкін, шын шығар, достар, себебі ана бұғы қысылып қалған, ана жаққа бак болып. Оның аяқ жағынан, бұты жағынан істеу керек, достар, бұт жағынан беру керек гүлді. Сол кезде алады ол гүлді, походу. Так, маған, достар, көк гүл керек. Көк гүл, қаяқтасың, көк гүл? Ей, көк гүл, шыға қойшы, өтініш, алдымнан. Так, опа, достар, қараңдар, мен андай ағаш көріп тұрмын. Мынау кімнің ағашы? Ағаш емес па, достар, феяның? Так, достар, давайте ағашын сындырып көрейік. Мынаның ағашы қандай болсын, достар? Ағашын мен вообще сындырмаппын. Так, давайте ана қасқырды өлтіріп тастаймыз. Е, қасқыр, кет қарай. Так, қасқыр, а, точно, достар, ағашын сындырып көрейік. Мынау қандай ағаш өзі? Мынау қандай ағаш? А, мынандай, достар, жылтыраған ағаш екен ғой. А, түсіндім, мен түсіндім. Жақсы, достар, бұны мен өтірік сындыра салдым негізінде, тест ретінде. Так, мына, достар, уголь бар екен, угольді алып аламыз. Так, осы жерде болмаса, достар, білмеймін. Ал көк гүл осы жерде болмаса, білмеймін, достар. Осы жерде болу керек жалпы. Или картаның басқа шетінде ме екен, а? Так, мына жақта, достар, мына жақ, мына зат жатыр. Мына зат керек емес бізге. Не ағаш қой, достар, қараңдар, көрдіңдер ғой. Так, мына жақта сары гүлдер, достар, сары гүлдер бізге керек емес. Маған, достар, көк гүл керек. Көк гүл, көк гүл бар ма, көк гүл? Так, онда, достар, маған картаны үлкейту керек сияқты ондай болса. Көк гүл, достар, мен еш жерден көріп тұрған жоқпын. Менің ойымша, достар, картаны үлкейту керек бізге. Онда, достар, давайте мен картаны үлкейтуге тырыса берейін және мен онда картаны үлкейтейін мен онда, достар. Так, мына жақта дым жоқ, ешқандай өртейтін ештеңке жоқ, канистр да жоқ, уголь да жоқ, достар, қурап жатқан ангар екен. Так, мына жақта, достар, уголь болады. Так, мына угольді алып алайық мына жақтағы. Так, опа, аламыз угольді. Так, мына жақта да уголь болады, мынаны да алып аламыз. Так, ей, алыншайшы, не дірілдеп жатсың? Достар, қасқыр өлтіріп жатыр. Қашамыз, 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 қашамыз. Опа, достар, қараңдар, мынандай сандық. Так, ана аламыз и бүйтіп жоғары көтерілеміз. Маған енді, ой, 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 кетің бар, е, жынды екен ғой. Қасқырға тиіспеңдер. Ойбай, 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 гүл беремін қас. Опа, достар, қараңдар, көк гүл, көк гүлді аламыз. Опа, достар, опа, опа, алдым, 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 алдым. Достар, қараңдар, көк гүлді алып алған соң ғой. Так, енді, достар, маған ана феяны табу. Ей, сен кетші қарай, третий лишний болмай, не істеп жүр мынау? Жоқ, қарай. Ой, оңбаған десе, бір жетісіп жүргенде артынан қуалайды ғой бір. Так, мына жақта вентиляторлар жатыр. О, достар, қараңдар, новый гүл. А, ну, достар, мана торговецке беретін гүл емес па? Қараңдар, фиолетовый, достар, фиолетовый гүл болып тұр ғой. Так, бұл керек емес маған, достар, лақтырып тастаймыз. Так, мына жақта қасқырлар жүр. А, опа, достар, тағы да қандай, қараңдар, андай көк гүл тауып алдым тағы да. Көк гүлдер, достар, картаның шет жағында толып жатыр екен ғой, сары гүлдер екеуі. Так, мынаны өлтіріп тастаймыз. Кетші қарай, третий лишний жолмен. Не істеп тұр мынау? Так, мына жақта не бар? Мына жақта вентилятор бізге керек емес. Мына жақта, достар, мен не көріп тұрмын? Канистр көріп тұрмын, достар. Канистрға, канистр үшін, достар, мен шәмпидамын. Аламыз, аламыз, қасқырдың денесін аламыз, қашамыз. Опа, достар, бандаж, бандаж, бандаж. Так, бандажды аламыз. Уи, қашамыз, достар, кеттік. Ал базарға қарай зытамыз мұнымен. Уи, опа, косойлар, ей, косойлар десе, тигізе алмайды. Көрдіңдер ғой, достар, екі арбалетчик маған атты, екеуінің де оғы былайынан ұшты, біреуінікі былайынан ұшты. Ой, косойлар, сен қалып қойды ана аналар. Ой, айттым сендерге, қуаламай ақ қояйын дедім. Косойсыңдар ғой сендер, вообще тигізе алмайтын. Так, енді, достар, мыналарды өртеу керек, менің сумкамдағы заттарды. Бұл отқа жете ма, достар? Көрейік. Ал жетпей ме екен әлде? Ә, әрине, достар, отқа жетпейді, бұл отқа жетпейді, әрине. Так, мына қоян өлтірмей ақ қой, бейшара қоян, адам ет шықпайды. Сол үшін, қасқыр, сені өлтіреміз. Ой, өлмей қалды ғой мынау. Ой, шірік қасқыр. Ой, бейшара екен, бір атсам өлесің ғой сен. Ойбай, не болып кетті анау? Так, бүйтіп шығамыз. Келе, кел, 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 келе ғой, келе ғой, пупсик, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Мә онда. Ой, айттым саған, бір атсам өлесің деп. Так, етін жеп аламыз, қарным ашып кетті ау. Так, мен, достар, түнде неғып жүрмін? Базарға қайту керек, достар, маған, а то қазір қуалайды мен деген. Жақсы, қуаласа, қуалай берсін. Так, маған, достар, енді картаны үлкейту керек. Сосын барып, достар, маған феяны тауып алу керек. Мен, достар, феяның үйін көрген жоқпын мана ана жақта биомда. Феяның үйі, достар, негізінде төртінші уровеньнің кастрасында шығу керек, бірақ мен көрген жоқпын вообще. Так, достар, қараңдар, мына жақта ағаш қурап қалған. Осы ағаш тонап көрейік, давайте. Қасындағы, достар, культисттер қайда? Мы, достар, қараңдар, культисттер жоқ мына жақта. А, жоқ, мына жақта сандық та жоқ екен ғой даже. О, қасқа, қурап жатқан ағаш десең, қурап жатқан ағаш екен натуре. Так, менің артымнан қасқыр қоя қойшы, құрсын, жете алмайсың сен, қасқыр, қорқысын, жете алмайсың ғой, қазір қалып қоясың ғой менің артымнан. Так, мына угольді алып аламыз. О, достар, қараңдар, үй, үй. Так, мына торт жеп аламыз, қарным ашып кетті, а то. Так, үй тонаймыз, достар. Үйде кім бар? Кім бар үйде? Ешкім жоқ екен. Давайте соларды жинап аламыз. Достар, айтып қояйын, мен сразу столдардың барлығын отқа тастаймын, достар, себебі маған отты үлкейту керек, достар. И потом барып фияға гүл беру керек, достар. Фиядан не береді екен бізге, достар? Фия сол қызық болып тұр маған манадан бері, сол, достар, қызық болып тұр маған. Так, мына есікті ашамыз, мына есікті ашамыз. Мына жерде канистр бар, канистрді алып аламыз, маған бізге темір керек емес. Так, опа, достар, қасқыр өлтіріп жатыр мені. Қасқыр, қой, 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 қасқыр. Ой, мына қасқыр қоймайды ғой, артымнан қалмай қуалайды ғой. Ятшы, ей, мынау тимей қалған, соғым жынды екен ғой. Е, кетші қарай. Ей, достар, неге бұғы шықпай қалды? Ми бірінші рет көріп тұрмын, достар. Е, достар, бұны бізде бүгін бұғы қуаламай ма, достар? Не болып кетті өзі? Көрдіңдер ме, достар? Бұғы қуалаған жоқ бізді. Негізінде түнде мана қуалау керек еді, достар, бірақ бұғы қуалаған жоқ бізді. Қызық, или баг болып кетті ме екен, достар? Или, достар, бұғы ұялып қалды ма екен, а, мені қуалаймын деп? Қой, мынаны қуаламай ақ қояйын, құрсын, маған гүл беріп, қазір мені ұялтатын шығар деп. Походу, достар, ұялып қалған сияқты, бұғы мені қуаламаған сияқты. Сол үшін жақсы, қуаламаса, достар, маған жақсы. Сол үшін давайте мынаны өртеп тастаймыз, достар. Менің заттарым, мына өртейтін канистр, уголь, стол дегендер жету керек жалпы отты үлкейтуге. И, достар, қазір фияны тауып аламыз да, фияға, достар, гүл береміз. Кеттік. Ал, так, мына заттарды өртеймін, сумкамдегі заттарды. Опа, достар, от үлкейеді, точно айтайын, айттым ғой. Кеттік. Ал, достар, фияның биомына барайық. Фияның биомы, достар, қателеспесем, мына жақта ғой да, осы жақта болу керек, достар. Фияның үйі, фияның биомы, достар, осы жақта болу керек. Так те, иә, достар, осы жақта екен. Давайте барамыз. Ал, достар, фияға гүл беріп көретін боламыз. Достар, фия бізге не береді, достар? Қызық болып тұр маған. Так, фияның үйін, достар, енді тауып алу керек қой бізге. Фия, ай, фия, қайдасың? Саған гүл беремін мен, келе, тез кел, ұялмай шық, тез, тез. Так, достар, фияның үйі андай грибок. О, достар, көрдім ана фияның үйін. Достар, көріп тұрсыңдар ма? Ту жақта бір грибок құсаған бірдеңке тұр ғой, қараңдар. Ту, не тұр? Әне, әне, осы ғой, достар, фияның үйі. Давайте, достар, барып көрейік ол үйіне. Опа, достар, фияның өзі де тұр екен. Давайте гүл береміз фияға. Мә, гүлді ал. Опа, иіскеді ғой, болды. Е, көрдің ба? Иісі тәтті ме екен, жақсы ма екен? Опа, достар, қараңдар, таңдау беріп тұр, достар, тағы да бізге. Так, мынау серп деген коса ма, сондай бірдеңке деймін, достар, мынау. Сосын бізге адский шлем береді екен және де лазерный пушка береді екен. Достар, маған лазерный пушка керек емес, адский шлем де қатты керек емес. Сол үшін, достар, мен косаны аламын. Ей, қасқырлар, мен вампирмін. Ей, қасқырлар, қайдасыңдар? Ей, қасқырлар, менен қорқыңдар, мен вампирмін. Достар, қараңдар, базар жоқ, осы армандаған классым ғой, достар, вампир деген менің. Так, достар, бұл вампирдің косасын не істейтінін білесіңдер ғой сендер да. Қараңдар, осы мына шкаланы бізге толтыру керек бірінші. Ей, қасқыр, бері келе. Мә, мә, мә. Қараңдар, достар, шкаланы толтырып. Опа, достар, қараңдар, аю. Давайте, достар, комментарий жазып кетіңдер, мен жеңемін ба, әлде мына аю жеңе ме екен? Достар, көрейік. Ал, аю шақырамыз. Келе, аю. Ей, достар, қараңдар, аюмен паразам шығайын деп жатырмын. Келе, аю, дайын ол. Мен, ей, қасқырды ертіп алып келген мынау қасқыр. Ей, қой, құрсын, ұят болар, екеуің жабылмаңдар. Ей, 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 Нұралы жынды екен ғой. Мә, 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 мә. Ема, достар, көрдіңдер ма? Көрдіңдер ма? А так, достар, мен силамын ғой. Так, көрдіңдер ғой, кәдімгі аюда, достар, гасить тастадым, көрдіңдер ғой. Ема, достар, аю жоқ болып кетті ғой, аю сразу, базар жоқ, достар. Так, мен базама, достар, шабуыл жасайын деп жатыр ана ешек бастар. Достар, қазір көрсетемін ғой бұларға, мен көрсетемін ғой. Достар, мен косам, көрдіңдер ғой, кәдімгі күшті екен мына коса, достар, көрдіңдер ғой. Ема, достар, көрдіңдер ма? Ана екі ашулы қасқыр мен бір аюды, достар, сындырып тастадым кәдімгідей мына косамен. Енді, достар, енді менің үстімде броня бар, білем. Сонда да, достар, бірақ үшеуін сындырып тастадым ғой мен кәдімгідей. Ол базар жоқ зат, достар. Енді мына косаның арқасында сындырдым, достар, себебі коса менің хпымды емдеп береді. Ой, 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 достар, давайте бұғыға гүл бере аламыз екен, достар, көрейік. Ал, так, достар, менің букетім ғой, букетім жоқ екен ғой менің қолымда. Ой, достар, бұғыны өткізіп алдық. Давайте, достар, сразу мыналармен төбелесіп тастайық та, достар, бұғыға гүл беріп көрейік. Достар, беріле ме екен, әлде берілмей ме екен, көрейік. Ал, так, мынаны өлтіріп тастаймыз. Кетіңші ағай, сендер, кетіңші, кетіңші, мешать етпеңші адамдарға, адамға. Так, достар, мен букет алайын. Мына жақта қай жаққа бара жатырмын мен? Так, достар, қазір тексеріп көретін боламыз, достар, бұғы ала ма екен букетті или алмай ма екен? Так, достар, бұғын шақырып алу керек маған бірінші. Шақырып алмастан бұрын, достар, маған мына розалармен толтыру керек мына букетімді. Достар, қараңдар, бұғыға. О, бұғы, қалайсың? Так, достар, келмей тұр бұғы, как келмей тұр. Так, мына букетті, а, то есть гүлді салып аламыз. Достар, қараңдар, бұғыға ерекше қылып төрт розамен апарайын деп жатырмын. Бұғы, қалайсың? Ема, достар, қараңдар, гүл беріледі. Қараңдар, қараңдар. Ей, қасқыр, кетші ары қарай. Ема, достар, бұғы ойлап кетті. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Ой, ой, кет. А, бұғы, ойнап айтамын, ойнап айтамын, бұғы, ойнап айтамын. Ә, сен еркексің, брат. Ай, ойнап айтамын, кет, кет, кет. Достар, қараңдар, бұғы ойлап кетті. Кет ары қарай. Ой, оңбаған десе. Ема, достар, көрдіңдер ма? Бұғыға, достар, гүл беріледі. Мынау жынды екен ғой қасқыр. Е, саған не жоқ, қасқыр? Е, ме, жатшы, құрсын. Ой, шірік десе, бір бірдеңке қатыратын адам ұқсап, мені өлтіретін адам ұқсап қуалап жүр ғой. Е, ма, достар, бұғы, достар, көрдіңдер ма? Бұғы жынданады екен, натуре, достар, шын екен, көрдіңдер ма? Или, достар, бұғыға андай роза жақпай қалды ма екен, а? Походу, жақпай қалған сияқты ғой, достар. Енді бұғы жынды екен, құрсын. Ай, бұғы, саған гүл беріп жүрмін ғой мен. Ой, оңбаған десе. Так, давайте, достар, онда осымен видеоны аяқтайық, достар. Видео ұнаса, давайте, каналға тіркеліп кетіңдер, лайк және де лайктарыңды басып кетіңдер, достар. Және де, достар, бірдеңке айтуды ұмытып кетіппін, достар. Осы обновление сіздерге ұнады ма, достар, ұнамады ма, соны комментария жазып кетіңдер, достар. Мен өз басымды айтатын болсам, достар, маған мына обновление қатты ұнады десем де болады, достар. Қараңдар, мен, достар, бірақ мына торговецке, достар, бере алмадым, себебі торговецке қиын екен, достар. Мына фиолетовый гүлді мен тапқан жоқпын, достар, дұрыс. Мүмкін, достар, фиолетовый гүл андай картаның шет жақтарынан кездесетін шығар, достар, сол үшін мен таппадым. Жалпы мына екеуіне бердім, достар. Бірақ, достар, мына торговецке беретін болсам, достар, менің ойымша, бір күшті заттар беретін сияқты торговецке беретін болсам. Так, достар, мына торговецке берсем, берген болатын мен. И, достар, бұл торговец маған осы адский мешокті берді. Және де феяға бердім, фея, достар, маған мына кассаны берді. И, достар, мына торговецке беретін болсам, достар, маған бір күшті зат беретін шығар, достар, солай ойлап тұрмын мен. Бірақ, достар, мен осымен видеоны аяқтаймын, достар. Видео ұнаса, айтқанымдай, каналға тіркеліп кетіңдер, лайктарыңды басып кетіңдер. Давайте, достар, сау болыңыздар.